Тікелей эфирімізді жалғастырамыз. Қазір телефон желісінде Шиелі аудандық сайлау комиссиясының төрағасы Молдабай Дулатов студиямен байланысқа шығып тұр. Талаптан ауылдық округінде сайлаудың қалай өткен туралы сұраған болатынбыз. Молдабай Оразбекұлы, сөз кезегі өзіңізде, сайлау қалай болды? Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін 2021 жылғы 1 тамызда Шиелі ауданы Балаби ауылы Талаптан ауылдық округінде кезектен тыс әкім сайлауы өтті. Сайлау өз дәрежесінде өтіп, ешқандай заң бұзушылықтары анықталған жоқ. Округ бойынша жалпы сайлаушылар саны 2244 болса, соның ішінен 1923 сайлаушы өз таңдауларын жасады. Бұл жалпы сайлаушылар санының 85-7% құрап отыр. Әкімдікке құжат тапсырған барлығы 5 үміткер болса, біреу өз өтінішіне сәйкес кандидатурасы алынса, екеу біліктік талапқа сәйкес келмегендіктен құжаттары кері қайтарылды. Бүгінгі таңда 2 кандидат бағын сынады. Қазіргі таңда заңдылыққа сәйкес белгіленген уақыт бойынша дауыс беру уақыты тоқтатылып, бюллетендерді санау жұмыстары жүргізілді. Нәтижесі 1-2 сағаттың көлемінде анықталып қалады. Жеңімпаз кандидатқа тәуелсіз еліміздің өсіп-өркендеуі жолындағы жұмыстарына сәттілік тілеймін. Дәл осында 2021 жылы 25 шілдесінде аудан бойынша өкілеттік мерзімдері келген 4 ауылдық округ бойынша ауыл әкімдерінің сайлауы өтті. Жалпы сайлаушылардың саны округтер бойынша 4225 болса, 3324 сайлаушы өз таңдауын жасап, сайлау өз дәрежесінде өтті.